Şiddetlik bilim birinin etkinliğisi penli. Hoş geldinizdir. Birinci dersimizin tahribi şiddetlik biliminin etkinliğisi. Tahribin negizgi sıraqları birinci etkinliği yani etkinliği duralı tüsünük. İkinci etkinliği atau duralı tüsünük. Үшінші, шет тілдік білім берудің когнитивтік лингвомәдениет танымдық әдіснамасы. Төртінші сұрағымыз әдіснамалық ұстанымдардың ерекшеліктері мен мәндік сипаттамасы. Әдістеме мұғалім тәрбиесінің педагогикалық шеберлігінің негізі. Шет тілдеріне оқыту әдістемесінде әдіс сөзі мынадай ұғымда қолданылады. Біріншіден, ол оқытудың белгілі бір мақсатына мазмұнына және қағидаттарына негізделген тұтас бір бағыт. Әдістеме дегеніміз қойылған мақсатқа жету жолы. Педагогика ғылымында әдістеменің екі түрі бар. Оқыту және тәрбиелеу әдістемесі. Әдістер. Әдістерді үшке бөлеміз. Таныстыру, жаттықтыру, қолдану. Яғни, таныстыру, жаттықтыру, қолдану барысында әдістердің бәрін бақылауға болады. Яғни, бұл жерде қағидаттары болады, өзіндік тәсілдері болады. Таныстыру барысында студенттерге көрсету, түсіндіру және аудару. Жаттықтыру барысында жаттығуларды орындату. Үшінші, қолдану. Яғни, ауызша жаттығуларды орындау, тыңдау, сөйлеу, оқу. Әдістер атауы туралы түсінік. Әдістемелер әртүрлі кезеңдерде оқыту мақсаттарының өзгеруіне байланысты жаңадан аталып отырады. Мысалы, логикалық қағидалар бойынша синетикалық әдіс, аналитикалық әдіс, дедуктивті әдіс тағы басқа. Тіл салалары бойынша грамматикалық әдіс, лексикалық әдіс, фонетикалық әдіс. Тілдің психологиялық қағидалары бойынша индуктивті әдіс, тура әдіс, ойлап табушылығының аты жөні бойынша Каменский әдісі, Гуэн әдісі, Пальмер әдісі, Уэст әдісі, Фриз әдісі тағы басқа әдістер. Біз тек негізгі әдістерге ғана тоқтала кетейік. Бірінші грамматикалық аудармалық әдіс, әдістеменің ең көне әдісі. Тура әдіс 1870 жылдан бастап қолданыста бола бастады. Яғни, үшінші келесі қазіргі әдістер. Шет тілін оқыту әдістемесі шетел тілін практикалық тұрғыдан меңгеруге бағыттайтын ғылыми сала ретінде көрсетіледі. Сонымен бірге, оның тұжырымында оқытудың ғылыми тұрғыдан негізделген мақсаттары мен мазмұны пәннің ғылыми тұрғыдан қолданбалы саласы ретінде анықталады. Сондай-ақ ол шетел тілін оқытудың тиімді әдістерін жасаумен шұғылданатын сала ретінде сипатталады. Әдістеме термині оқу пәні ретінде ғылыми практикалық негіздер мен білімді меңгеру заңдылықтарын зерттейтін педагогика ғылымының теориялық тұрғыдан қолданбалы аспекті ретінде қарастырылады. Әдістеме туралы түсінік әдістеме гректің әдіс және логос деген екі сөзінің бірігуінен жасалған. Мағынасы әдіс туралы білім. Әдіснама теориялық ойлаудың философиялық негізі. Әдіснама зерттелетін нысанды ғылыми тұрғыдан танып, оны өзгертуге немесе жаңартуға бағытталған іс-әрекетті ұйымдастырудың ұстанымдарын, құралдарын, әдістерін айқындау туралы философиялық ойладың жиынтығы. Әдіснама іс-әрекеттің құрылымы қисынды ұйымдастыруы әдістер мен құралдар туралы ілім. Әдіснама теориялық және тәжірибелік іс-әрекеттерді ұйымдастыру мен құрудың қағидалар жүйесі мен тәсілдері, сонымен бірге сол жүйе туралы ілім. Әдіснама неге көзқарас, өмірдегі алуан түрлі құбылыстарды, болмысты танып білудің жолы философиялық ұстанымы. Әдіснама таным және дүниені өзгертуге бағытталған тәжірибелік іс-әрекеттерді ұйымдастырудың ұстанымдарын, құралдары мен шарттарын зерттейтін білімдер саласы.
Әдіснама іс-әрекетті ұйымдастыру туралы ілім. Әдіснама адамның кез келген іс-әрекетін ұйымдастыру туралы ілім. Шет тілдік білім берудің әдіснамасының міндетті сипаттамалары. Ғылыми таным мен нақты ғылыми саладағы зерттеудің жүйелілігі. Нысанның біртұтастығы мен оның құранды бөліктерінің функционалдық өзара әрекеттестігін ашуды қамтамасыз ететін бірыңғай теориялық тұғырнаманың болуы. Осы ғылымның нақты әдіснамасын көрсететін әдіснамалық ұстанымдар жиынтығының болуы. Теориялық тұғырнаманы көрсететін ұғымдар мен категориялар жүйесінің болуы. Әдіснамалық ұстанымдардың ерекшеліктері мен мәндік сипаттамасы. Когнитивтік, қатысымдық, тұжымдамалық, лингво-мәдентанымдық, әлеуметтік, мәдени, рефлексивтік дамытушы, когнитивтік ұстанымның жетекші рөлі мен олар интегративтік кешенді түрде әдістемелік жүйе шеңберінде әдістер, технологиялар, жет тілдің, білім мазмұнының пәндік процессуалдық аспектілері арқылы жүзеге асырылады. Ұлттық шетел тілдік білім жүйесін жаңғыртуда когнитивтік лингво-мәдентанымдық әдіснама мен мәдениет аралық қатысымдық теорияның рөлі жоғары. Шет тілін оқыту ғылыми негізге сүйенген сүйенген жеке білім беру парадигма ретінде келесідей құрылымда көрініс табуы мүмкін. Өзінің жеке әдіснамасы, өзінің тән сипаттамалары бар, ғылыми таным мен зерттеулерді бір жүйеге негізделген, бірыңғай теориялық тұғырнамасы бар, өз категориялары мен ұғымдары бар. Тілдік білім беру жүйесі кез келген жүйе секілді белгілі бір алға қойылған мақсаттар мен жоспарланған нәтижелерге жету үшін қызмет етеді. Ол біздің жағдайымызда шет тілдік білім беру жүйесін анықтауды талап етеді. Шет тілдік білім беруді жеке ғылыми білім беру жүйесінде алып қарастыру, оның даму үстіндегі ғылыми зерттеудің нысаны ретінде көрінуіне мүмкіндік жасайды. Және ол бүгінгі күн тәртібінде шешімін табуға қажетті көптеген мәселелерді алға қояды. Білім берудің кез келген жүйесі ғылыми теория және қолданбалы дидактика тарапынан алғанда оқу әдістемесіне сүйенеді. Ол дәстүрлі ұғымда төмендегідей сипатқа ие болады. Оқытудың жүйесін, әдіс тәсілдерін, құралын, заңдылықтары және мақсаттары мен мазмұнын зерттейтін ғылым ретінде. Белгілі бір оқу пәні заңдылықтарын зерттейтін педагогика ғылымының саласы ретінде. Кез келген ғылымға тән өз жеке заңдылықтары мен зерттеу әдістері бар өз бесінше педагогика ғылымы, атап айтар болсақ теориялық базасы, зерттеу болжамдарының дұрыстығын тексеруге мүмкіндік беретін тәжірибелік алаңқайлары, сондай-ақ оқу жағдаятында меңгеру нысаны болып табылатын шет тілінің мәнін анықтайтын зерттеу нысандары бар. Әдістеменің 279-сында көрініс табатын барлық пәндік нысандық саласын қорытындылайтын шетел тілін оқыту жүйесі ретінде. Шетел тілінде сөз әрекетінің түрлерін меңгеруге бағытталған оқытушы мен студент әрекетінің негізін қалайтын шетел тілін оқыту және меңгеру ғылымы ретінде. Шетел тілін оқыту үрдісінің заңдылықтары мен ерекшеліктерін зерттейтін ғылым ретінде. Шетел тіліндегі ақпарат көздерінің негізінде оқыту әдісі, құралы, мақсаттар мен мазмұнын зерттейтін ғылым ретінде. Оқыту мақсаттар мен мазмұнын ғылыми тұрғыдан негіздеу, зерттеу пәні болып табылатын сондай-ақ қойылған мақсаттарға сәйкес оқыту мазмұны мен шартын ескере отырып, оқытудың тиімді әдіс тәсілдерін ғылыми тұрғыдан жасайтын теориялық және қолданбалы ғылым ретінде. Шет тілдік білім беру дегеніміз бұл. Білім берудің белгілі сипаттамаларын әсіресе олардың маңыздысы болып саналатын әдіснамалық тәуелсіздік пен дербестік сипаттамасына сәйкес келетін дидактикалық сала, ғылыми
таным және мен нақты ғылыми саланы зерттеудің когнитивтік лингва мәдениет сынамасы бар білімді зерттеудің ерекше түрі бірыңғай теориялық тұғырнамасы және ақырғы нәтижесі бар ғылыми практикалық сала теориялық дербестігін дәлелдейтін өз ұғымдары мен категорияларының жүйесі бар салалық ғылымның негізі оның құрамындағы шетел тілі шетел мәдениеті тұлға танымының кешенді нысаны әлемнің саналы түрде қайта тұжырымдануын екінші когнитивті сананың қалыптасуын және жаңа тіл мен лингва мәдениетті үйреткенде әлемнің екінші көрінісінің құрылуын білдіреді. Енді студенттер лекцияны тыңдадық барсын. Енді мына сұрақтарға жауап берейік. Бірінші әдістеме дегеніміз не? Екінші әдісте туралы әдістер атауы туралы не айта аласыз? Әдісте туралы көрсетілген кестені сипаттаңыз. Тура әдіс қай жылдан бастап қолданыла бастады? Әдіснама дегеніміз не? Шет тілдік білім берудің әдіснамасының міндетті сипаттамалары, әдіснамалық ұстанымдардың ерекшеліктері мен мәндік сипаттамасы. Шет тілдік білім беру дегеніміз не? Сіздерге мынау алдағы уақытта қолданыста болатын әдебиеттер тізімі.